Сәлем, достар, бір айын ішінде біраз жаңалықтар шықты. Келесі аптада менің қолымда Redmi 9T, Redmi Note 9T смартфондары болады. Соны сіздерге көрсетемін. Оған қоса Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 смартфондарының презентациясы болды. Оны да қазақша аударып көрсетемін. Ал бүгінге сіздерге басқа жаңалық. Сіздер білесіздер ма, Huawei компаниясы смартфоннан басқа тағы да ноутбук шығарады екен. Бүгінгі видеода Huawei компаниясының MateBook 15D ноутбугі. Huawei ноутбук. Менің атым Бақтияр, бұл Қазтех шоу, ал біз бастаймыз. Қорамда не бар екен, тез көріп шығайық. Аса көп зат күтпеңіздер, өйткені ноутбукта не бар дейсіздер. Әдемі алюминий ноутбуктың өзі. Жұмсатқыш. Жәрет. Және осындай қуаттағыш. Қуаттағыштың түрін қарамайсыңдар ма? Мынандай 60 ваттық қуаттағыш. Бұның қосқышы Type-C. Және мынау өзінің қосқыш кабелі. Екі жағында Type-C. Енді қарасаңыздар, бұл ноутбуктың қосқышы Type-C. Өте дұрыс шешім, өйткені бұл ноутбуктың қосқышын үйде ұмытып кетсеңіздер, телефонның, смартфонның қосқышын қолдануға болады. Және басқа бір қызық, смартфоныңызды номен қоссаңыз, тез қуаттап береді. Huawei MateBook D15, бұның D14 деген інісі бар, ол бірақ кейінгіс шыққан D14, оның диагоналі 14, мынанікі 15-де 6. Ол кішкене кішіректік, бірақ кішкене заманауи, мынадан қарағанда. Ол туралы әңгіме қосып айтамын. Мынау 15-те 6 15-те 6 дюймдік ноутбук. Сырты алюминий, сырты әдемі, бір түсті ғана болады. Осындай. Енді жан-жағын қарасаңыздар, оң жағында 2 USB порты бар, бір мини джек, яғни сымды наушник тыңдау қосуға. Сол жағынан қарасаңыздар, Type-C бір қосқыш, бір USB және бір HDMI портын қосуға болады. Болды. Астында динамик бар. Бұл ноутбуктың жақсы жақтарына бастайық. Аяғында, яғни видеоның соңында бір-екі жаман жағы бар. Әрине, әр заттың жақсы жаман жағы бар. Бұның да бір 3-4 кемшілігі бар. Оны видеоның соңында айтамын. Видеоның соңында дейін көріңіздер. Ең қызығы сонда. Бұл ноутбукпен қолдана бастағанда мен байқағаным, бұл Apple-дың MacBook-ына ұқсайды. Неге дейсіздер ғой? Өйткені мен ылғи видеоларда айтамын, Huawei компаниясы бағытты Apple-ға алған, ал Xiaomi компаниясы бағытты Samsung-қа алған. Яғни мынау Apple ноутбугына қатты ұқсайды. Бірінші ашылу ұқсамайды, алдынан айтайын, өйткені ашқан кезде бірге көтеріледі. Былай көрсетейін. Ал сіздер білесіздер, қымбат ноутбук бір қолмен бүйтіп ашуға болады. Мына олай болмайды. Бағасын соңына дейін соңғыға айтамын. Дизайны тоқталайық. Экранның жақта өте жіңішке, жан-жағында ешнәрсе кедергі болмайды. Камераның өзі жоқ. Кез келген ноутбуктың маңдайының ішінде камерасы бар, бұл жерде камерасы жоқ. Дизайны қоса айтатын, мына ноутбуктың экраны былай ашылады. Соңына дейін жатпайды, бірақ тұрып қолдансаңыздар, оңай бұрыш сіздерге болады. Дизайндың тағы да артықшылықтары, бұл ноутбукты қосқан кезде саусақ сенсорын осы батырмаға қосқан. Яғни сіз тек қана сіз бұл ноутбукты аша аласыз. Яғни ноутбукты блокқа қойсаңыз, сіздің саусағыңыз арқылы ашылады. Қай ноутбукта осындай батырманың ішіне саусақ сенсорын орнатқан. Мен көргем бөлек бөлек осындай бір сызықша өшеді ғой. Е? Бір саусақ сенсорын қоятын. Енді шын айтсам, мен саусақ сенсорды даже смартфонның өзіне қолданбаймын. Мынағанда оны қоймайтын едім. Бірақ көп адамдарға кімге өзінің ақпараттарын сақтағысы келеді, ол саусақ сенсорын қоятын еді. Артықшылықтарын тағы да дизайнына тоқталып, әлі дизайннан кеткен жоқпыз. Жаңа айтып едім, жақтауында камерасы жоқ. Клавиатурада орналасқан. Клавиатурада F6 мен F7-нің ортасына бассаңыздар,
камера шығады. Яғни камера осы клавиатураның ішінде. Бір жақсы жағы ол ескергізді ма, кейбір адамдар маңдайында тұрған камераны скотчтап жауып қояды. Мен деп көрмесін, қайда не істеп жатқан, бақыламасын деп. Мынау сол проблеманы шешеді. Яғни өшіріп қойсаңыз, сізді не істеп жатқаныңызды көрмейді. Ал жаман жағы, менің ойымша, егер сіз клавиатураға мысалы су төгіп алсаңыз, чай төгіп алсаңыз, кофе төгіп алсаңыз, бұл камера бұзылатын шығар. Өйткені клавиатураны ауыстыру керек қой, сонымен бірге камераны ауыстыру керек болады. Так, дизайн әлі тоқтап біткен жоқпыз. Қайталап айтайын, Huawei Apple-ға бағыт қойған, тачпадты MacBook сияқты орнатқан. Енді яғни егер парақты ауыстыратын болсаңыз, екі саусақпен ауыстыра берсеңіз болады. Егер оң жақ, мысалы, тышқанның оң жақ кнопкасын батырмасын басқан кезде шығатын меню, ол екі рет кнопканы бассаңыз шығады. Бұлай жаба саласыздар, бұлай аша саласыздар. Немесе бір экраннан екінші экранға ауысу. Немесе былай. Енді мышкасыз өте ыңғайлы қолдануға. Мысалы, екі кнопканы бассаңыз, мысалы, мынандай шығады. Ана мышканың оң жақ кнопкасы сияқты. Немесе басқа бет ашу үшін екі саусақпен қолданасыз. Ыңғайлы емес пе? Көп затты Apple MacBook-нан алып, яғни соған ұқсатқан. Менің ойымша өте ыңғайлы жасалған, өйткені бөлек тышқан сізге, яғни мышка сізге қолдануға керек емес. Бұл өте ыңғайлы, еш басқа Windows-та ондай жоқ. Бұл Huawei Apple-ға қарап, яғни MacBook-қа қарап жасаған маған қатты ұнады. Дизайна тағы да келсек, бұл алюминий. Тағы да айтайын, бүкіл ноутбуктар ішінде тек қана Apple өзінің заттарын, яғни смартфон болсын, ноутбук болсын, бәрін алюминий қылдырады. Мынау да сол Apple-ға қарап алюминий қылдырған. Ол не үшін жасалған? Ол қатты қызбас үшін және қызуды сыртқа жіберу үшін жасалған әдіс. Дизайннан әлі кеткен жоқпыз. Қараңыздар, клавиатураның жаман жері бар. Ол оң жақта сандық, яғни numlock клавиатуралар жоқ. Бір жағынан пайдалы зат деп ойлаймын. Өйткені, мысалы, калькулятормен қолданған кезде оң жақ батырмалар керек сияқты. Өте жеңіл, бұл шын айтсам, жұмысқа арналған 1,5 килограммдық ноутбук. Мен өзімде ноутбугым бар, Asus ноутбугы, ескі, 5 жыл бұрын сатып алғам. Оның өзі 1,5 килограммдай шығар. Мынау 1,5 килограмм. Бұл өте жеңіл және жіңішке ноутбук, қолдануға, яғни, мысалы, презентацияға барған кезде ұялмайтын ноутбуктардың бірі. Мына клавиатураға қарасаңыздар, мына жерде Huawei Share деген бар. Share деген жаңа бөлісу деген сөз ғой. Егер сіз смартфоныңызды өшіре қойып қойсаңыз, ол сіздің смартфоныңызды мына жаққа көшіріп береді. Яғни сіз ноутбукпен де, смартфонмен де бір клавиатурамен қолдана аласыз. Яғни көшіресіз ба, жазасыз ба, мысалы, тексті көшіріп алсаңыз, мына жақта смартфонның ішіне көшіріп алады. Немесе смартфоныңызда 200 фотография болса, сол 200 суретті ноутбукқа көшіруге оп-оңай. Өте жақсы жасалған. Есіңізде болса, MacBook-та AirDrop деген құрылғысы бар. AirDrop ішінде, яғни iPhone мен MacBook-тың арасындағы байланыс. Мынау сол сияқты. Енді динамика жаман емес, жалпы жақсы. Бірақ мен өзімнің ескі Asus-пен салыстырған кезде сәл ғана, кішкене ғана артықшылық бар. Енді дауыс қаттырақ шығады. Болды. Айғалайды, бас керемет деп айтамын. Кішкене болса да артықшылығы бар. Дауыс жағынан екеуін қатырақ қояйын қазір сразу. Қатты айырмашылығы жоқ. Мен байқағанымда Huawei кішкене болса да артықшылығы бар. Бір 10%-ке артық шығар. 10% қаттырақ шығады. Бұның экраны 1920-да 1080, яғни бұл жалпы жаман емес. Мен ескі бағын айтып отқан Asus-пен салыстырған кезде бұның цвет көбірек, яғни түстер көбірек беріп тұр. Бірақ видео түсірем деп цветокоррекциямен айналысуға қиындау болады, өйткені бұның экраны соншама қатты сүге түсіп бере алмайды. Енді бір жағынан бұндай бағаға көп сұрау қиындау шығар, өйткені цветокоррекциямен кім істейді? Ол MacBook-тың, мысалы, 800 мың теңге, 1 миллион теңге тұратын ноутбуктар. Дизайн жағынан айттым. Енді шын айтсам, маған ең ұнағаны бұл жұмыс істеу уақыты, яғни бұның аккумуляторы. Енді уақытын белгілейтін болсақ, бұл жаммен 5 сағатқа жетеді. Яғни сіз
жұмыс істейсіздер, видео көресіздер, интернетпен жұмыс істейсіздер мысалы. Соның бәрі 5 сағатта, енді плюс-минус 1 деп айтуға болады, жұмыс істеп береді. Бірақ қатты қинасаңыз, мысалы видео жасайын десеңіз, мысалы рендер жіберіп, немесе күрделі ойын ойнаймын десеңіз, 1-2 сағатқа жетуі мүмкін, өйткені қиналады. Ескертем, қатты шуылдамайды, шуы шықпайды, қатты қызбайды, өйткені бұның суытқыш жүйесі өте жақсы жасалған. Осымен бұның процессорына жеттік, бұның процессоры AMD Ryzen 5 3500U. Бұл бағаға, бұл ноутбукқа, меніңше бұл процессоры орташа, мықты да емес, нашар да емес, өйткені қайталап айтайын, өзімнің ноутбугыммен салыстырдым, бұның процессоры бір жарым есе артықшылығы. Артықшылығы бар. Бұның видеокартасы Vega 8. Процессоры AMD Ryzen 5 деп айттым. Бұның ішінде 8 GB азуы бар. Операциялық жүйесі Windows. Енді бір мелстерін біреуі, бірақ бұның Wi-Fi. Мен екі ноутбукты қойдым. Екеуінде Wi-Fi-ның, екеуінен де үлкен файлды көшірдім. Бірақ мынау ноутбук бір жарым есе тез көшіреді екен. Тағы да айтайын, бұл шын айтсам ойынға арналмаған деп ойлаймын, өйткені бағана айтқандай бұның процессоры керемет мықты емес. Жоқ, ойнауға болады, бірақ төменгі параметрмен ойнайсыздар. Айтқым келіп тұрғаны, бұның ішінде өзінің ішкі жады үлкен емес. Иә, SSD, бірақ мына менің қолымдағы ноутбуктың ішкі жады 256 ГБ. Енді 256 ол шын айтсам көпке шыдамайды, өйткені көпке жетпейді, өйткені мысал ретінде World of Tanks ойынын көрейін дедім. Бұның ішінде 50 ГБ орын керек болды. 50 ГБ. Сонда бір ойыныңыз 50 ГБ, ол тағы да обновлениесі бар, жаңартуы бар, бір 70-ге жетіп қалуы мүмкін. Сонда мынаның ішінде 256 ГБ, ал бір ойын 50 ГБ. Сонда көп ойын көшіре алмайсыздар. Енді көбісі техноблогтардан күтетіні ол салыстыру, яғни екі ноутбукты салыстырса қалай болады екен. Мысалы, мынау Huawei-дің ноутбугі, процессоры AMD Ryzen 5 3500. Мына менің қолымда, мен жұмыс істеп жүрген, көп уақыт қолданып жүрген Asus ноутбугі X555. Бұның процессоры Core i5, Core i5 5200U. Бұның да азуы 8 ГБ, мынанікі де 8 ГБ. Екеуі қандай екен? AMD 5, Core i5. Екеуін салыстырайық, Geekbench 5 деген программа бар. Екеуінде қазір басам, екеуінде тексереміз. Алдын ала айтайын, бұның да жұмыс істеу жиілігі 2.6 Гц, мынанікі 2.4 максимум Гц деп айтуға болады. Енді тексеруді көрейік, екеуінің процессорын тексеріп отыр. Енді жаңа процессорын салыстырдық, Geekbench 5 пен. Мынаған қараңыз, single core ол бір процесті жасау 600-ге тең, multi-core 2400-ге тең. Енді Core i5-ті қарасаңдар, бұл да 600-ға тең, бір одноядерный рейтинг деп тұр, бір процесті жасау. Бірақ көп процесті жөндеу, яғни өңдеу 1400-ге тең. Сонда мынамен салыстырғанда екі есе аз болып тұр. Бұл Asus X555L. Huawei-дің ноутбугі мынадан екі есе жылдам өңдейді. Сонда сіз көп программаны ашсаңыз, көп программамен жұмыс істесеңіз, бұл Huawei-дің ноутбугі артық болып тұр. Екі есе артық болып тұр. Экраны IPS, Full HD. Ескімен салыстырған кезде анық көрсетеді. Түстері анық. Мына ноутбук MateBook D15. Бұның інісі бар, D14 деген. Айырмашылығы бір-екеу ғана. Мысалы, бірінші айырмашылығы, мына ноутбуктың экраны былай ашылса, примерно 135 градус болса, ал D14 толық 180 градусқа ашылады. Яғни бұл, бұл толық ашылады. Енді шын айтсам, оны қай жерде қолдануға болады. Мысалы, сіз жатып қолдансаңыз, былай да қолдануға болады. Енді қолдану жағынан пайдасы аз десе болады. Екінші айырмашылығы D14-тің клавиатураның жарығы бар. Енді сіз түнде жұмыс істесеңіз, әр клавиатураның қандай әріп екенін біліп тұрасыздар. Мынада ондай жоқ. Үшінші артықшылығы, мына модификация жағынан D15-те 256 ГБ, 512 ГБ болса ішкі жады, ал D14-те 256 деген болмайды.
512, яғни жағы үлкен. D14-тің тағы айттым, диагоналі 14 диагоналі дюйм, ал қалғандары процессор және графика бәрі бірдей. Бұның графикасы Vega 8, видеокартасы жаман емес, орташа, бәрі орташа. Енді қазір MacBook-тардық, мысалы, ретина болса экраны, мынау қазір матовый. Енді қолдануға, көруге өте жақсы, әсіресе көзді қатты ауыртпайды. Енді әдемі көрінеді, қымбат көрінеді. Ең соңына келдік, бұл бағасы. Бұл ноутбуктың, яғни MacBook D15 бағасы 380 мың теңге. Енді қайталап айтайын, бұның тачпад басқаша, бұның экраны IPS матовый, бұның аккумулятор көпке шыдайды. Бұл 380 мыңға тұратын зат. Бұның інісі D14 бағасы 365 мың теңге. Айырмашылығы 15 мың теңге дей. Енді шын айтайын, Huawei-дің заттары ылғи сапалы болады, ылғи арзан емес болады. Енді шын айтсам, олар Apple-ға қарайды, а Apple одан да қымбат, одан да сапалы. Сонымен өзімнің көз қарасым, мен мына ноутбуктан, ескі ноутбуктан шаршаған ол бір ғана, тек қана аккумуляторы. Мына ноутбукты алуға тұрарлық, біріншіден аккумулятор үшін, екіншіден өте жеңіл, дизайны әдемі, процессоры орташа. Енді шын айтсам, тағы да ойнауға арналмаған. Мен өзімде мына ноутбук қарайтын болсаң, ішінде ойын жоқ. Мынада да ойнаймаймын, өйткені енді бұл ноутбуктар ойынға арналмаған ноутбуктар. Қайталап айтайын, бұның ішкі жады аздау, бұның процессор керемет емес. Ойын ойнаса да төменгі параметрмен ойнауға болады. Көрсетейін дегенім сол, айтайын дегенім сол, Huawei MateBook D15. Ал енді өз ойыңызды жазыңыздар. Комментарияда сіздерді күтемін. Бұл ноутбуктың қай жағы сіздерге ұнады, қай жағы сіздерге ұнамады. Мүмкін сіздің ноутбугіңіз бұдан арзан шығар, немесе бұдан мықты шығар. Бәрін айтыңыздар, бәрін жазыңыздар. Талқылаймыз. Талқылай. Так.